ислам дінінің барлық негіздері, ереже, қағидаттары барлық адамдардың татулығына, бірлігіне, тыныштығына негізделген, сыйластығына негізделген. Тіпті бір мұсылман бір мұсылманға үш күннен артық өкпелеп реніш білдіруде дұрыс емес деп келеді. Мысалы, осыншалықты мәселені өте терең қарастыратын ислам дінінде кісі өлтіру ол өте ауыр күнә болып саналады. Құран кәрімнің өлшемдері бойынша нақақтан нақақ бір адамды өлтіру бүкіл адамзатты қырғанмен тең болып саналады. Сол себепті де исламда ондай нақақ кісі өлтіру үлкен күнә болғандықтан бұндай әрекеттен әр мұсылман бойын аулақ ұстайды. Ешкімді ренжітпеуге, ешкімнің көңіліне келетін нәрсе жасамауға тырысады. Дегенмен бүгінгі күні біз мына таяу шығыстан ішім дейміз ба, Даиш дейміз ба, осындай бір террорлық содырлардың адам шошытатын әрекеттерін көріп отырмыз. Бұларды ешқандай да исламмен біз байланыстыра алмаймыз. Біз бұл содырлардың, лаңкестердің жасап атқан айуандық, азғындық әрекеттерін ешқандай да исламмен байланыстыра алмаймыз. Олардың жасап отырған істері бүгінгіні үш қайнаса исламға сорпасы қосылмайды. Мысалы, атап айтқан кезде ұлтына қарамай адамдарды өлтіруі. Ислам дінінде мұсылман мұсылманға бауыр болса, ал мұсылман еместер олар да адам ретінде құрметке лайық. Бейбіт қатар өмір сүруде емес, міне осының негіздері ислам дінінде бар. Кез келген діннің өкілімен біз бейбіт қатар өмір сүруге тырысқанбыз тарихтан солай. Мұхаммед пайғамбарымыздың тәжірибесінен солай. Мен кез келген өзге діннің өкілін аманат етіп қалдырдым деп әрдайым өсиеттерінде айтқан болатын. Енді бұлардың жасап отырған ісінде осындай дін өкілдерін талғамай өлтіруі бұл исламмен сәйкеспейді. Және де өздеріне қосылмағандарды өлтіру ол да исламға сәйкеспейді. Исламда пікір алуандығы, көзқарас еркіндігі деген мәселе бар. Әркім өзінің көзқарасын ұстануға ерікті. Және де әйел балашаға демей, қарттар демей өлтіруі бұл да ислам ешқандай байланысы жоқ. Тіпті мемлекет жариялаған соғыстың өзінде де ислам белгілі бір қағидалар белгілеген. Ол жерде қарттарды өлтіруге болмайтындығы, діндар жаңағындай ғибадатханаларда құлшылық жасап жүргендерді өлтіруге болмайтындығы, бала шағаны өлтіруге болмайтындығы, егіс алқаптарына жаңағындай байлығын талан-тараж етуге болмайтындығы сияқты осындай әртүрлі қағидалар бекітілген. Сондықтан бүгінгі күні біз осындай қантөгісті көріп отырмыз және оның исламмен ешқандай да байланыспайтынын нақты біз айта аламыз.